Қарғысы қабыл болған ана. Қасиетті Қағба тұрған мешітті Әл-Харам деп атайды. Сол мешіттің қазіргі бас имамы Абдурахман ас-Судейс деген кісі. Судейс осы қызметке анасының қарғысымен келгенін айтады. Себебі бала кезінде бірдеңе бүлдірсе, анасы: «Ей, Қағбаға имам болғыр», – деп ұрсады екен. Қарғысы қабыл болды. Жалпы, ата-ананың алғысы да, қарғысы да, тіпті аузынан шыққан әрбір сөз балаға әсер етеді. Бұрын ата-бабаларымыз «өркенің өскір, тұқымың жайылғыр» деп ұрсатын бала шағасына. Шынында да, әр әулетте 10-15 перзенттен болды ғой бертінге дейін. Қазіргі аналардың аузынан шыққан сөзден өзің қорқып кетесің. Хайуан, оңбаған, жексұрын, тағы басқа сөздер бар. Айтуға аузың бармайды. Жазуға қолың бармайды. Құрметті бауырлар, 10 күнәнің тоғызы тілден. Тілімізге абай болайық, қадірлі ата-аналар. Баламыз жақсы болсын десек, өзіміз де, сөзіміз де жақсы болсын.